түркістан облысы кентау қаласында іс түзсіз жоғалып кеткен бес азаматтың іздеу жұмыстары бір аптаға созылды жоғалғандарды табуға жұмылдырылған қызырлы органдар мен еріктілер қала аумағы мен шалғайларды толық тінтіп шыққанымен әрекет нәтижесіз жоғалғандардың туыстары үміттенгеніндей әр кездейсоқтық соқ кезесоқ емес демекші аталған жоғалған азаматтар кентау қаласының беделді мейрамханаларының бірінен табылды бір апта ой бі қойыңыз бі апта бізге бір үш сағат өткендей болды енді мына бик хаустың тамақтары енді мощный біз енді бір апта өтсе өткен шығар біз енді ана менюдағы бүкіл тамақ жеп шықтық қой короче плов бастадық пловтан одан анау стейгі бар салаттарын көрсең мощный бар ғой кәдімгі огородтан ана шөптерді жұлып әкеліп турап беріп жатқандай енді ше свежий ғой салаттары бар ғой и потом ана не шашликтарын көрсең ондай шашлик жоқ ау мына қазақстан қазақстанда жоқ қой ондай шашликтер енді өтсе өткен шығар біз енді сол тамақтарының тәттілігінен мына жер жібермейді да сол себепті біз бір е монғол бізді үйдегілер іздеп жатыр екен ғой жігіттер ен д пока осы жердеміз енді тағы да көреміз тамақтарын жеп заказ беріп жатыр қазір миларн ұзатып жүрген жоқпын ба не істеймін мен үйге барғанда не істеймін үйге барып жатамын жұмыс жоқ дым жоқ мына жері үйім бик хаус казі караокемді айтамын мына жерде тамағым бар суым бар другтарым қасымда рахат не істеймін үйге барып жатасың мынадай қатынның қасына барып отырасың ба соның қасында былшиып сен де новый үйім осы қазір бик хаус міне тамаша бағалары да апарзан рахат осы жердеміз қазір енді ақшаны қақтан тапқанда бұл жерге көп ақшаның да керегі жоқ айттым ғой ба, бағалары бәрі қолайлы ап арзан біреуін алсаң біреуі тегін деген сияқты өздерінің акциялары бар короче рахат короче өмір сүруге болады жататын жерде бәрі ұйымдастырылған оның бәрін қаз ір көрсете кетемін походу мынау бізде сақалдың бөлмесі в общем мына караоке бұл жерде де қарастырылған жататын жері сақал бізде андай ырбаңдап қалған өлеңдер айтады Ұз да өзі өз л өзі ырбаңдап осы жерде жатады майыс білмеймін ол мынау жа мен бөлмем жаңа бұл жерде де диваны караокесі бәрі қарастырылған жағдай жасалған ыыы бүкіл удобства осы жерде сол сияқты мынау ғанидің ғанидың бөлмесі аханның бөлмесі бұл жерде де барлық жағдай жасалған көріп тұрғандарыңыздай бәрі тамаша біз қайтпаймыз скорее всего мынау декабрьдің соңында осы бик хауста банкеттер болады екен да жаңа жылдың банкеттері солардың барлығына қатысып сол so, январдың бас жағында қайтатын шығармыз келесі жылы ә, мам пап біз осындамыз аманбыз келесі жылы қайтамыз жаңа достарым қателесіп жатыр январда қайтамыз деп өйткені ар жағында бір екі айда уже көктем келеді жаз келеді деген сияқты бұл хаустың кайфы дейміз ғой барлық кайфы жазда көктемде басталады да өйткені бассейні қосылады таудың етегі таза ауа біз кентаудың табиғатын білесіздер ғой соған байланысты біз з скорее всего алдағы екі үш жылда қайтпайтын сияқтымыз татьяна шашлыкова надежда баранина ктк арнасы